достар, бұл айта бер. Мен сіздермен Перизат және бүгінгі біздің қонағымыз ағайынды Жүгінісовтердің анасы, ардақты ана, аяулы келін, абыройлы ене Айнұр Жүгінісова. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Жақында ғана келін түсіріп жатырсыз. Құтты болсын, балаларыңыз бақытты болсын. Қандай сезімдесіз? Жалпы жағдайыңыз қалай өзіңіздің? Аллаға шүкір, бәрі дұрыс, орында, ойдағыдай. Келіннің аяғынан көшінің таяғынан демекші, осы келін келгелі, жас келініміз келгелі. Тіптен күнделікті Аллаға шүкір, қос келінім де бірінен бір асқан аттарына заты сай, сондай бір үлгілі керемет жерден келін алып, қуанып жатырмыз. Келін келгелі айтып отырмын, мынау балалар кеше Меккеге сертификациялап, Меккеге барып келген жайымыз бар. Мұхаммед, Рүстем, үлкен келін, немереммен бірге жақсы жаңалықтарға жылымыз Аллаға шүкір толы, әр қазаққа жұғысты болсын дегім келеді. Әркімнің арманы ғой, енді неге жаңағы келін түсірсем, ұлымды ұяға ұшырсам, қызымды қияға ұшырсам деген жаймен жаймен осы тілектеріміз, армандарымыз орындалып келеді. Шүкір Аллаға. Ұзақ ғұмыр болсын. Бүгінгі міне біздің тақырыбымыз енді осы дәл ене мен келін қарым қатынасы жайлы. Сіз енді екінші келініңіз. Ал мен болашақ келін ретінде сізден білмегенімді сұрап, сол жөнінде талқыласақ деп отырмыз. Екінші келініңіз де сіздермен бірге тұрады ғой, иә? Әрине. Негізі ана үлкен балаға айтқанбыз, үлкен келінге. Басында 3 жыл ұстаймыз қолымызда деп, бірақ 3 емес 5 жыл ұстап қойыппыз. Бірақ қайта келініміз пісіп, өте Аллаға шүкір, ақылды. Мына кіші келін келгеннен кейін менің уақытым болмай, қайта кіші келінді көп нәрсеге үйретті. Басында. Кейін енді өздерінің үйлері, шаңырақтары дайын болғаннан кейін олар өздері бөлек шығып, еншілерін алып бөлек шықты. Қазір сол шаңырақты Мұхаммед Али жас келінмен бірге ұстап отыр. Біздер енді үйде қазір болмай жатырмыз. Сондай заман болып кетті. Жан жақты менде сол қазақты қалай қазақтандырсам деп қолымнан келгенше әйтеуір тамшыдай болса да үлесімді қосам деп таңның асты кештің батысы ана жақ мына жаққа жүгіріп жүремін. Күйеуім де өзінің бизнесімен әйтеуір үйде болмаймыз. Жан жақты жақында осы бір жылдың көлемінде болды. Қазақ аналары дәстүрге жол деген жаңағы республикалық қоғамдық үлкен жоба аштым. Соның осы 14-ші кеше филиалын ашып келіп жатқан жайым бар, Аллаға шүкір. Мынау сусындап қалған халық деген жан жақты қазір сол 7-8 айдың ішінде 4000-ның үстінде әйел заты бар өзіміздің енді қазір қол астымызда. Қазақтандырам деп жатқан, Аллаға шүкір. Енді ең бірінші ене болу үшін мен өзім 2 жыл дайындалғам. Балаларым өсе бастағаннан бастап өзі дайындыққа кірістім. Ене болу, мысалы, өткені қоғамда қазір көп тарап кеткен ене мен келінді бір біріне жау қылып көрсетеді. Қазір қорқынышты болып кетті. Тіптен білмеймін, бір бітпейтін үлкен проблемаға айналды үлкен. Бірінші мәселе. Бірінші айтпаңыз. Бұл енді өте білмеймін қай жерден қате кетті деңіз. Бұл енді әйелдердің арасына кеткен үлкен қателік қой. Соның ішінде үлкендер жағынан деп ойлаймын, өйткені ол келін, ол да біреудің баласы, өзіңдікі секілді. Өзіңнің балаңды кешіре аласың да біреудің баласын кешіре алмау деген тағы да бір түрлі маған миыма сыймайтын түсінік. Кем болсаң кем болмайсың деп өсірген қазақ, өзі қазақпыз ғой, енді Аллаға шүкір. Сол неше осы Рүстем 18-ге келгеннен бастап жаймен жаймен осы ене болуға дайындала бастадым өзім. Ене қандай болу керек? Ең бірінші менде әрқашанда өзімнің әжемнің образы тұратын. Ене ақ жаулықты, айтары бар, әдемі батасымен, немерелерін байыпты ісімен, артынан жаңағы әдемі ісімен келіндерін артынан ерте жүретін адам ретінде елестететінмін. Енді әртіс ретінде білмеймін, ең бірінші бір нәрсені көресің. Сол нәрсені жаңағы алдыңа мақсат қойсаң да образын оны көріп аласың, содан кейін оған жаңағы іс арқылы соған жетуге тырысасың. Сөйтіп өз өзімді ең бірінші негізі өзіндік жұмыс деген дұрыс нәрсе ғой. Қай есіңді білгеннен бастап өзіндік жұмысқа адам кірісу керек та. Мысалы қазір жазып нешедесің сен өзің? 29. 29-дасың. Міне өзіндік жұмыс деген қайда ерте басталып кету керек нәрсе екен ол. Баяғыда бізде студент кезімізде ұстаздарымыз айтатын. Профессионал маманды да маман ететін өзіндік жұмыс деп. Сол сияқты өмірде де сені адам ететін өзіндік жұмыс. Сол өзіндік жұмыс арқылы оны мен әрине кішкене оны студент кезімізде онша түсінен көремейтінбіз, енді бәрімізде бала болдық, жас болдық, мас болдық демекші кішкене. Кейін есейе келе осы расында да өмірдің әр этапына дайындық керек екенін түсіндім.
мысалға біз күйеуге шыққанда түсініксіз дайындықсыз күйеуге шығып кетеміз кей кезде. Содан кейін оның жақты қабылдай алмай ажырасу да сол жақтан болып жатады, иә? Мысалға қыз бала есейгеннен бастап біз кішкентай кезінен майына құйып отыруымыз керек. Сен жат жұрттықсың айналайын. Біздің үйде тәрбиеленіп жатсың, болашақта өз үйіңді табасың. Оған жаңағы солар ол жаққа кеткеннен кейін қайтып келуге болмайтын қыз баланың төсегіне сындырып отыру керек мысалы. Аллаға шүкір, мен қазақ отбасында өскеннен кейін оны әжем қыз бала жарты жүрді. Қыздың орны төр үйде еркелетті, еркелетті, айтқан істеп, жаңа айтқанын істеттім. Сондай бір ерке қыз болып өссін дегенмен де жаңағы қазақтың дәстүрін өн бойыма сындырып, төсегіме сындырып тастаған. Біз енді қандай қиындық көрсек те, өмір болғаннан кейін материалдық қиындық та болуы мүмкін. Жаңағы түсінбейді жатасың. Бір-бірін түсінбей жүр, бірақ Аллаға шүкір, ең бірінші мен әйел екенімді қанша бір ерке қыз болсам да, еркектен жоғары секіріп кетуге тырысқан жоқпын. Ер азаматымды ең бірінші бұланға қоямын, содан кейін өзімнің қолымнан келетін нәрселерді жасай беремін. Аллаға шүкір, қолымнан келетін нәрсе көп. Шаңырақ көтеруге саналы түрде келіп тұрсыз. Әрине, саналы түрде дайындалып. Жоқ, енді ол жастықта ол кезде тура дайындалдым деп айта алмаймын, мен ене болуға қатты дайындалдым. Ал ол кезде бірақ адам көрген істейді дейді ғой, жаңағы менің жаңағы тума-туыстарымның ішінде де әрқашанда жақсы тума-туыспен араласқанның арқасында, мысалы ол кезде біздің қазақ елі қазіргілеп есік жауалым деген жоқ. Біреудің бала жаңағы ағам үйленеді. Жаңағы тума туыстарым, әпкелерім күйеуге шығады. Сол жерде әрқашанда бізді тума туыстың тойларына алып барып, солардың жақсы тілектерін, жаңағы жақсы үй болып жатқандарын көріп жатамыз. Сол арқылы адам іштей өзі ойлана бастайды ғой, қайғыс бала болса да, иә. Тойым осылай болса екен деп. Мәселен, сол кездің өзінде мен сәукеле киіп, қазақтың ұлттық киімінде күйеуге шыққан кезде ұлттық киімін кидім. Білмеймін, баяғыда сол кездің қыздары құсап бір андай бір ақ көлікке қызық барғым бар ғой. Маған ұнайтын өзіме әдебілеп шашымды екі көріп келін болып түскенде үйге ауылға қыз жібек келді деп ауыл қуанатындай сондай бір керемет той болды. Енді сол кездің несімен жаңағы өлшемімен палатка ғой, соның өзіне біз палатка болса да өз өзімізді бақытты сезіндік. Қайда қазіргі кездің мысалы жұрттар, қазіргі жастар ойбай деп анау Хилтон Милтон деп таңдап жатады ғой. Біз үшін Хилтон сол палатка болды, өте керемет. Сол кездегі бақытты көрсеңіз, ойбай айтып сол әлі күнге дейін бақытты кезеңдер ұмытылмайды ғой, сезімдер. Кәдімгідей керемет еске алып отырамыз күйеуіміз екеуміз. Сөйтіп жаңағы ене болған кезде, келінді алып келген кезде де маған қиын болған жоқ. Өйткені дайындық бар. Күйеуіме де айтып қоямын, жайлап жайлап түсі. Ол кісі жаңағы кеште бір басымыз қосылып шай ішіп отырған кезеңде де, Алла бұйырса балалар өсіп қалады, ертең келін келеді, былай жайлап жинақталу керек. Иә, келінге деген көзқарас менің ойымда былай болу керек деп жаңа сөйтіп екеуміз әңгімелесіп отырып, әйтеуір Аллаға шүкір, келін келгенде де бізде бір үлкен дайындықпен келгеннен кейін бірден түсінісіп кеттік бір бірімізді. Мынау күнделікті ерке бұланда жаңа біледі ғой, мынау тойда жүргенде көп ата аналардың ененің бір қателіктері болады, өзімнің қызымдай көремін деген сөзді айтады да. Мысалға енді қызымдай көру деген қандай сөз? Өте қате түсінік болды менің ойымда. Келін деген одан да үлкен статус екенін ұнатады да, қыз бала болып кететін адам. А келін деген ол сенің жаңырағыңды келіп, сенің жаңағы ұрпағыңды көбейтіп, өсіріп өндіретін, көгертетін адам. Оның миссиясы қыздан да жоғары. Сол осындай жаңағы әйелдерге де айтар едім. Ойланып сөйлесе, шіркін түсінсе. Менің ойымда енді өмірді түсіне білмеген адамның сөзі деп ойлаймын осындай қате сөздерді. Жұрттың көзінше ант беріп айтып жататын апаларымызды естіп жатамыз, өкінішке орай. Келінім де өзім сияқты бірден жаңағы ашық жарқын, ақ көңіл. Ақ көңіл дегенді қалай түсінуге болады? Қазір ақ көңіл деген сөзінде жаңағы ауыстырып алған замандамыз. Өйткені біреуге бір дарақы қарқылдап қалған біреулерді ақ көңіл деп жатады. Көңіл деген ақ көңілі тап таза, берері бар. Көңіл арқылы, өзінің көңілі арқылы жаңағы жан жағына нұрын шашып тұратын адам ғой, ақ көңіл адам деген. Біздер енді бір қазір-қазір кей кезде дұрыс түсінбеушіліктің арқасында бір дарақ адамдарды ақ көңіл деп ойлап қаламыз. Әйтеуір қарқылдап, аузына келгенін оттап,
көппенчес бите айнасып кетеді. Сондай адамдар бар, біз ақ көңіл деп жатамыз негізі. Ақ көңіл деген көңілі таза. Не істесе де барлығын жанымен тәнімен істейтін адам ол ақ көңіл негізі. Сондай бір керемет отбасынан, қазақи дәстүрлі тәрбие алған отбасынан үлкен келінімді алдым. Екінші келінім де сондай бір керемет атасы мен әжесінің қолында өскен биясы, иманды, бірден келіп өзі намазға да шығып кетіп жатыр өзі, бес мезгіл намазына. Сондай бір тәп-тәтті келін алдым, жүріп кетіп бір үйге кіріп шыққан сайын сүйгім келіп тұрады өзін. Аллаға шүкір, ниетіңе береді деген сол ғой. Өзіңді дұрыстайтын болсаң, қасыңдағы жиналатын адамдар да жақсы болады өзі. Аллаға шүкір. Енді мен соншалықты бір мынаны бүйт, мынаны сүйт деп бір үйреткен ондай нәрсе менде болмайды. Бірге жүріп жасайды. Басында мысалы Айжан мен екеуміз білмейтін нәрсені сөйлесіп жүріп бірге жасаймыз. А кейін мынау жаңағы өткенде бір қызық болды, соны жаңа әңгіме қылып айтып отырамыз ғой енді. Құда қоймайды, енді ортаншы қыз онша көп ештеңе біле қоймайды, тамақ соның ішіне онша істей алмайды деп сол кезде мен айтқам, күйеуін жақсы көрген қыз бәрін істейді. Болды. Ең бірінші сен үйреніп күйеуін жақсы көрсең, бәрін де күйеуің үшін жасайсың. Қазір міне Аллаға шүкір дым білмейді деген келінім бірінші, екінші, үшінші тамақтарын түр-түрін жасап жатады, тортқа дейін пісіріп қойып жатады үйге келген кезде. Жаңағы өткенде үлкен келінім жаңағы Айшан қамыр илеп үйреткен, бірақ бір күн үйге барсақ сәл қалыңдау болып тұр да қамыры, еттің қамыры. Сосын айтамын ол келініме, қызым мына жерде мына дастарханды көріп тұрсың ба деймін де, иә деп келесі илеген кезде ана дастарханның сөреті көрінетіндей білмейші, одан сайын керемет болады деп қойған ғой. Сөйтсем өткенде жаңағы барсың, тура сондай үлбіретіп тұр, еттің де қамырын сөйтіп илеп әдемілеп кәдімгідей ет дайындап қойыпты. Көрдіңіз бе? Сондықтан алыстан өзіңнің жаңа баланың өзі айтқаныңды істемейді, істегеніңді істейді дейді. Сол секілді өзің әдемі жүретін болсаң, келінің де сенің артыңнан еретін болады. Көргеніңіз. Ол жаман болуға жақсы нәрсе алдында тұрғанда жақсы нәрсе өзінің энергетикасы бар ғой, тартатын, тартып алатын күші бар. Сол сияқты сен жеп жақсы жүрсең, сенің артыңнан өзі ақ ере беретін болады. Сондай қиын нәрсе емес өзі. Өмір деген сүре білгендікі дейді қазақ. Оны сезініп сүре білсең, оншалықты бір оны жаңағы драматизировать де қажеті жоқ. Өте жақсы. Енді осы жерде бір сұрайтын, сіздерде бір қандай да бір заңдылықтар бар ма үйіңізде? Мысалы түскен келін бүйтіп жүру керек, бүйту керек, сүйту керек деген сияқты. Әр үйдің өз заңдылығы бар ма? Сіздерде қалай? Иә, жаңағыдай үйде енді біз білмеген нәрселерді кезінде біз жасамаған нәрселерді Аллаға шүкір кейін біз біліп өзіміз есімізді біліп түсінген кездегі нәрсені қазір қазақтың дәстүрі бойынша олардың жасағанын біз талап етеміз. Әдемі ұзын көйлек киіп жүріп сәлемін салып әрине орамал орамалын тағып, ол енді орамал деген бас киім деген ол кәдімгі қасиет, та орамал кезінде жауды тауды тоқтатқан орамал ғой, ол енді бастарында болу керек келіннің жаңа түскен. Кейін ол енді ана болғаннан кейін жаңағыдай жаймен кимешекке көшеміз деп үлкен келінім кимешекке көшті, кішкентай келінім бұйырса ертең қол аяғы аман есен жеңілдеп алғаннан кейін әдемі қазақтың қасиетті кимешегіне көшеді деген ниеттемін алла берсін. Ал қазіргі кезде мысалы көбісі қарсы ғой, сәлем салуға да бір екі түрлі пікір айтып жатады, мен салмаймын бұрын ондай болмаған деген сияқты. Орамалды да бір жыл таққан соң шешіп тастап жатады. Осы орайда не айтасыз? Енді адамның бәрін бүлдіретін жаңағы дым көрмегендік қой. Мысалы баяғыда үйде айтып отыратын, әй көргенді жердің қызына көзі тоқ қызды ал деп айтады. Көзі аш қыз жаңағы дым көрмей келген қыз сол шаңыраққа келеді де бар жерді жоқ қылып жібереді, құртып жібереді. Айтады ғой әйелдің әйелге байланысты, еркекті төрге сүйрейтінді көрге сүйрейтінді әйел. Сол секілді көзі тоқ жердің қызын алған дұрыс әрине, ол көргенді жер, бар жерде өскен әдем ол ана жаққа тасымайды ештеңені, оны тасуға да қызықты емес. Ол жаңағы жоқ адам ғой, бәрін білдіретін. Мысалға ал енді қыз баланы қазақ шама келсе мұсылманда қыз балаға жоқшылық көрсетпей тәрбиелейді дейді. Қызды біреудің үйіне қондырма, ол баланы біреудің үйіне тойдырма деген де мақал бар. Сондықтан шама келсе сен дүниеге баланы әкелдің бе, сол баланың сен байлық іздеп жүгірме, ең бірінші көзін тоқ қыл, барында
Ош жерге көз алдына берип үйрөт да, эң бириш. Бизде көп нерсени казыр кумдуктарды ауыстырып алган заманда, эң бириш үйүндө дин болмаса да, өзү ан жакмын жакталар камбы жүрүп, жаңагындай бир байлык издейт жок нерсени. Ол негиз касындагы нерсе. Басын жасай билетин болса, байлык деген арттан иретин нерсе бол, ол деген. Эми муну жүрттөр алыстан издеп жатат. Бала чагасын тастап, бала чагасы мына жакта карандан казар болуп жүрүп, чет жерге аналары жумуш жасап жүрүп, чет элге кетип анда мында. Ал мындай болуп өскөн бала ким болот өскөн? Кимге келин болуп жатты? Бала кайта бир керемет үй отурган жерди куртуп жиберүү деген мүмкүн, Кудай сактасын, э? Мындайдан сактасын. Э, сондуктан да эң бирши касындагы бардан жоктан бар жасап, бирок сен жаңа кызыңдын керектүү нерсени берип, керектүү не бул? Шамды немен керектүү жаңагы ата бабамыздан келе жаткан дәстүрүбүздү үйрөтүп, дәстүрлүү тургуда тәрбиесин берип, барынды нәрінді дастарханына қойып, көзін ашқан қойып, тәрбиелеу қызы бала. Ал ол жаңағыдай аса бір беткен байлық біреуге келу де мүмкін, келмеу де мүмкін. Оны армандап, оның артынан арман қуып кетудің қажет жоқ. Баламен бірге болу керек әрқашан. Біз енді баламыз болса, балалардың қыз тәрбиелеген жоқ, енді ұлдар тәрбиелеп отырсақ та, сол жігіттердің қасында әрқашан да жақын жүруге тырыстық енді. Гастрольге барсақ та, қолымызға бірге алып жүрдік. Оңай емес баламен жүріп жұмыс жасау. Бірақ ең бірінші өзіңнің отбасыңды қойғаннан кейін өмірде ол екінші жұмыс деген нәрсе мен үшін шыны керек ол екінші, үшінші пландағы нәрсе болып есептелді. Өйткені адамның миссиясы деген болады. Мысалы, біз дүниеге не үшін келдік? Біз ана болып келгеннен кейін оның ананың жаңағы ең бірінші жары болып, содан сәби сүю, ана атану, солай емес пе? Миссияны орындау ол міндет. Ал карьера жасау ол міндетке жатпайды. Ол егер де расында да сен жан жақты барын қалыптастырып, бар жағында үлгеріп жатсаң, жасай ғой енді балаң үшін. Жарайды мынау. Қолыңнан келіп жатса, артық уақытың болып жатса. Бірақ енді ең бірінші планға карьераны қойып, қанша қыздарымыз дүниеден не жар атанбай, не ана атанбай өтіп кетіп жатыр. Өкінішке орай, иә. Қорқынышты нәрсе. Трагедия деген осы нәрсе. Этапны адамның өзі жаңа 5 күндік өмір дейді ғой. 5 күндік өмір 5 этаптан құралады өзі. Қамшының сабындай өмір дейді, иә. Жаңа балғын, балалық шақ, жас өспірімдік шақ, жастық шақ, орта буын, кәрі буын, сонымен келеді. Бітеді сонымен, иә. Ал осы нәрсені дұрыс пайдаланбаған адам өмірде де уақыт деген нәрсені сезінбейді. Иә. Өткенді қара, сен ең бірінші есіңді білдің, жас болдың, содан соң жаңағы біреудің сүйген жері махаббат деген сезімді ол айтып жеткізу қиын, сондай бір керемет сезім ғой оны, иә? Оны өзің ғана сезесің да. Біреуге айтып бер десе, қазір мені түсіндіріп айтып берудің өзі қиын да, мысалы. Оны сезіну керек. Махаббатты сезіну. Содан кейін одан махаббаттан туылған бала, ол тіптен ерекше бір бақыт, иә? Ол баланы тәрбиелеу, оны өзі ананың жаңағы ол баланы тәрбиелеу арқылы сен өзің өсесің жан жақты. Балаға беретін нәрсе көп қой. Ол беретін нәрсені беру үшін сен көп іздесте жүруің керек әрқашан. Иә, қарайып үйде отырып қалу тағы болмайды. Өйткені сен балаға заманына сай нәрсе беріп отыруың керек. Иә, бір кішкентай кезінде әр баланың жас мөлшеріне байланысты жейтін тағамдардың өзі бөлек. Сол сияқты беретін ақылдың өзі жас мөлшеріне байланысты әртүрлі. Енді жаңа айтып отырсыз, ұзақ жүріп қалуға болмайды. Мысалы, өзімді айтайын, өзім де 29-дамын ғой, карьера болып, әлі көретінім бар, баратын жерім бар деген сияқты жоспарларым бар. Мен сияқты қыздар көп қазір. Сіздің ойыңызша, келін болып түскенде сол жас маңызды ма? Егер жас келін болып түссе, жаңағы бала босануға да оңай болады, денсаулығына да әсер етеді деп айтып жатады ғой. Сіздің көзқарасыңыз қандай осы? Ұзақ жүріп 30 жаста да келін болып отқан қыздар бар ғой. Енді болады ғой жаным. 40 жаста да болады. 40 жаста да болады. Сен ол үйге 100% қазір 16 жастағы, 17 жастағы түскен келін қызып сікпейсің. Сен оның атасын да, енеңді де ысырып қоясың, қайнағаңды да ысырып қоясың. Өйткені сен бала жүрегіңмен кел, оларды өзіңдікі деп қабылдай алмайсың. Өйткені сен есіңді білесің да. Мен әрқашан да қыздарға айтамын, есіңді бір біліп, бір білмей тұрғанда күйеуге шығып кету керек. Иә, көбісі солай айтады. Сол кезде ол сіңімді болады да. Жап жас өбіріп тұрған келінді, қазір саған келінің енең сенің қасыңа келіп артық сүюге де ұялмады. Сен есіңді біліп тұрған әкелісің саған, иә. Ал жаңағы есін білмей тұрған, тым білмей тұрған түрінің өзі қандай тәтті келіннің.
Ama bunu niye de birdeğine bildirir belki de tırpkasına. Onu özü kısık koy canım. Kılık edip. Onu kılıkın, onu kılıkın kaya, her tep tep tep. Al şimdi sonduktan da ayıdı odurum. Kariyere degen nersi, o mağızı nersi emes. Kariyere degen, kandak sen bir atak de böyle jarak. Sen yerden oylarında atak. Bir atak da aldım deyim. Atak 3 gün asık etse bir aydan giyin bitet onun, buğu da bitet. Sonra ki kan tuğra osu küyde ömür süresi. A bağıt kayda sonda. Aytşı. A bala ol sen bitbeytin bağıttın. Kündelikte közünde aşıqandan bastap, jümlanğa şeyin kandı bağıttı bala deyim. Onun her bir yuktağanında, kelgende, ketkende, tamak şükende, barlığı da ana şun bağıt. Jatarda sol ballarını tügündip, her birine kabarlasıp, jatudu özün bağıt. Таңертең тұрып қайда екен, жаттым екен, ұйқыдан тұрдым екен деп отыр. Ол міне ана үшін үлкен бақыт. Сен өмірге деген стимул бар. Күнделікті сол балаларыңды, содан немересін көрсем деп армандайсың. Немере көргеннен кейін, енді шөбереге де жетсем деп тағдыр армандайсың. Қараш, қандай бақыт. Ол тәтті болмаса, сен оған күнделікті тырысып, солар үшін жан жақты шөбере көрсем деп армандамас едің. Ол тәтті болғаннан кейін де сен оны армандап отырсың. Шөбере бұдан да керемет екен ғой деймін. Сондықтан әр нәрсе уақытымен, әр нәрсе. Қыз бала соны келе ертесе еді, қыз бала 18-20 жасында есін біледі. Енді сен қазір 30-ға жақындап қалдың. Мен түсінбеймін сендердің бір нәрселеріңді. Не көресің, не көремін деп армандайсыңдар, сендер мен соны түсінбеймін. Балаңмен көрген әдемі ғой жаным-ау. Сенің өзіңмен көру емес, сен балаңмен, күйеуіңмен бірге, отбасыңмен бірге жүріп көрген қандай қандай бақытты. Иә? Сен бір нәрсені бірнеше көзбен барып көріп келу қандай бақыт. Сен өзің қарамасыңға көріп келдің. Несі қызық? Сол бір сәт қана қызықша келгеннен кейін ол нәрсенің өзі қызық емес. Сен ән жерде 15 көз барып көріп келесің. Ол 15 көз көріп келген нәрсені бірнеше жылға дейін әркім өз көзімен саған айтып отырады. Сол бақытты қайта-қайта сезіне бересің да? Әдемі естеліп. Иә, мәселен, бір жерге демалуға бардық дейік. Келдік, менің эмоциям бітті. Балам келеді дейді, мама, помнишь, ана барған кезде ғана эмоция. Мә, оның эмоциясымен сол уақыт тағы да бір сезінеміз. Келесі балам келіп айтады, мә, мынаны мына затымды мына жерден алып едім ғой, есіңде ме? Мә, сол керемет мынандай болып жатыр дейді. Тағы бір сезінесің. Бір нәрсенің өзін бірнеше рет сезінесің сен. Балаларың арқылы, отбасың арқылы, күйеуің арқылы. Міне, бақыт деген сол. Мен жалғыз өзі дүние үшін аралап шығуды бақыт деп дегенге мен білмеймін. Маған қорқыныш нәрсе болып есептеймін. Жалғыз адам жүріп бірдеңені сезінудің өзі. Сен не бере аласың жаным, мысалы жалғыз өзің жүріп, жалғыздың шаңы шықпас дейді қазақ. Бірге жүріп жасаған нәрсе қандай әдемі. Иә? Күйеуіңмен бірге жатып армандаудың өзі қандай бақыт. Кешке біз кешті күтетінбіз. Кеш болса бітті тамағымызды ішіп алып, жатып алып екеуміз армандаймыз. Әлгі де сөйтеміз. Жасымыз 50-ге келсек те, біреулер айтады, бір күні осылай фильм түсіріп жатырмыз, бір эпизодқа түсіп жатырмыз. Сөйтсек, қыздар күліп жатыр, маған күйеуіміз звондап жатыр екен да, күйеуім менде жаным деп жазылып тұр екен да. Анаған ана қыздар үшін ол ана ойлап тұр да, мен кемпір, анау жаным деген сөз жараспайтын сияқты болып тұр да олар үшін. Жас қыздар кәдімгідей күліп жатыр. Мә, тәте, сіз жаныңыз жаным деп жазасыз ба? Енді мен адам емеспін ба жаным? Иә, ол менің жаным. Расында да өйткені менің есімді білгелі менің қасымдағы жаным жарым. Көрдіңіз бе? Олар ойлайды, 50-ге келдің ба, бітті де мызық емес деп ойлайды. Қайда? Сен қайта бірге 30 жыл өмір сүргеннен кейін енді тәттілігін енді сезінесің, одан сайын сезіне бастайсың. Ол адам саған одан сайын құндырақ бола бастайды. 20 жасыңнан да құндырақ бола бастайды ол қасыңда 30 жыл бірге жүргеннен кейін. Түсіндің ба? Вот жаным деген одан сайын жаным дей бастайсың. Еш жаманнан. Ал жастар күледі соған. Иә, қалай біз жанымыз деп айтамыз ғой апай дейді да. Сөйтіп сендердің жанымдарың әлі қайда? Төрттен бірің айтасыңдар ба? Жаным деген сөз сендер сезініп айта алмайсыңдар қазір. А біздер сезініп айта аламыз. 30 жыл менің қасымда. Міне, жаным деп айтуға тұрлықты. Иә. Онсыз сен расында да артық шарт жасай алмайсың. Иә. Бірге ақылдасып отырып, жан жақты балаларыңның бақытына қарап, бірге мәз болу ол үлкен бақыт. Қазақта сонда міне қосағыңмен қосағардай деген жақсы тілек бар. Көрдің бе? Оның өзі үлкен бақыт. Екінің басының біріне басына беріле қоймайтын бақыттардың бірі. Аллаға шүкір ондай нәрсе қолың алдыңда болса өзіңде, оған тек Аллаға шүкір етіп, басыңды иіп жаңағыдай шүкіршілікпен өту керексің. Керемет.
айтып жеткізе алмайтын бақыттар ол адами, мынау жаңа мен айтып отқанның өзіне қазір толып отырмын да. Кәдімгідей бір кезеңдерде сезіліп кетеді, сезініп қаласың сол кезде. Енді творчестволық адам болғаннан кейін біздер сондаймыз ғой. Әр сезім мына жерге келіп кей кезде сөйлетпей тастайды. Өте жақсы. Енді осы сәтте өзіңіздің алғаш келін болып түскен кезіңізді еске түсірсеңіз, ең бірінші күн. Сол келін кешеде бір Ақтөбеде открытияға жаңа ашылуына барған кезде осындай жастармен кездесу болды. Сол кезде де келін болып түскен кезіңізді айтып беріңізші дейді. Сол кезде мен айтамын, тура менің айтқым келмейтін кезеңдерім сөйлеймін деймін де. Өйткені мен сол жерде мен жасым 21-22 болсам да, өрем бір 11-12 қыздың жасындай болыпты да. Ол кезде советтік кезең, сәлем салу, дәстүр дегенді білмейді. Орысша жерге күйеуге барып, күйеуге түскен жер, күйеуге шыққан жерім, түскен жерім орысшалау. Сол ауыл орыс болып кеткен ауыл ғой. Орыстан. Қазақтардың орыстанып кеткен ауылға келін болып түстім. Өзім тұр орысша білмеймін. Иә. Сонда институт бітірген қызым ғой, былай қарасаң. 11-де қайын сіңілім бар. Күйеуге шыққаннан кейін сол қайын сіңіліммен келін шай берді, келін шайды құйып бердім, әдемілеп шай құйды, білемін шайды, өзім жақсы көргеннен кейін шайды өте дәмді қойып. Әп-әдемі қып-қызыл күрең қылып, дәмді қылып біздің жақта кішкентай қылып қояды. Өзі бір кішкентай кесеге кішкентай түбіне ғана құяды да. Өйткені көп берсе біздің жақта ұят болып есептейді. Әдемілеп, тәттілеп шайын беріп, содан кейін кішкене қолым босап кеттім да, киініп алып жаңағыдай шортиім бар, кроссовкама шортиімді киіп алып, қайын сіңіліммен футбол ойнауға кетіп қала беремін екен да. Сөйтіп күйеуім мені іздеп жүреді. Қайда деп енем бәрі іздеп жүр екен ғой бір күні. Сонда балалықта ойын баласы сияқты. Әлі күнге дейін сонда жасым 22-де болғанмен ойым деймін да, ой өрем сол 11-12 жастағы баланікіндей болған болып тұр ғой деймін да. Өйткені ерке қыз болып өстім, еркек шорала болып өстім. Анау әжем ең бірінші баланы қазақ өмірі ұлды күтеді ғой. Иә. Мен қыз боламын да, содан кейін мені ұлша киіндіреді. Сонымен жаңағы кішкентай серік дейтін мен әкемнің серік та, сосын жаңағы әйтеуір кепка киіп жүремін, сонымен ұл сияқты кішкене ұлдармен де ойнап жүремін, асықта ойнай білемін, ләңгіде ойнай білемін, бәрін білемін да, ұлдардың ойнауын жақсы білемін. Дұрыстап отырып бір қуыршақпен ойнамаған қыз әкем, ойлап қарасаңыз өмірімде бір рет бір қуыршақ сыйлап еді. Кіндік атам оны да шешем әкеліп серватқа жинап қойды, ұстатқызбайтын. Ол кезде сондай ғой, әдемі қазақтай қуыршақ. Сонда бір атам, кіндік атам әдемі төгілген ұзын шашымен қазақша көйлегі бар қуыршақ сыйлады. Оның өзі сол серватта сувенир болып тұр, оны мен де ойнаған жоқ. Сөйтіп сол балалармен доп ойнау, асық ойнау, сөйтіп өскен бала. Содан кейін де шығар, әйтеуір келін болып түскен кезде мен көпке дейін кішкене жаңағыдай балалығымды тастай алмай жүрдім. Кейін сол бала ойыма біткеннен кейін жаңағы ең бірінші мен Рүстемді айтамын ғой, үлкенім жаңағы тұңғышым, мені алланы мойындатқан адам деп. Ол кезде біз аллаға ғана сенуді де білмейтінбіз ғой. Иә, атеист болып өскен балалармыз. Иә, біз атеистпіз деген жаңағы не толтыратынбыз, анкета толтыратынбыз, сөйтіп өскен балаларымыз ғой. Жаңағы ең бірінші бала жаңағы ішімде жыбырлаған күннен бастап мен өзім аллаға мойындадым. Қалай деймін, күнде ойланып жатып алып. Қалай бір сәтте қалай екі жаңағы екі тамшыда қалай ол сүйегі бар шыбырлайтын адам пайда болады деп сол мен ойымнан кетпейтін. Сөйтіп өзім алланы мойындатты Рүстем маған. Сөйтіп алланың мойындатты және сол қазір бес мезгіл намазға да әкелген сол бала ғой. Өзі алла тағала бір миссияны жаңағы біреу арқылы жібереді екен ғой. Себепші біреу болады. Себепші сол үлкен балам менің алланы мойындатқанда сол алланың алдына келіп басын дидіргенде сол бала. Енді қайтадан бүгін ене мен келін тақырыбына оралайық. Сіз үшін жалпы өнегелі келін деген кім осы заманда? Қазіргі 21-ші ғасырда бұрынғы заманның келіндерімен салыстырып жатамыз ғой. Біз көбінесе бірге тұрады, ата енесіне қызмет етеді деген сияқты. А қазір келін де бос уақыты болу керек сияқты, келін де жұмыс істейді деген сияқты, келесі ап үйдің тірлігіне араласып кете алмайтын келіндер де бар. Уақыт тапшы. Сол жөнде сөз айтсаңыз. Енді қараңыз, сіз мен жаңа ғана айтып отырмын да, ең бірінші қайсысын бірінші планға қоясыз? Сізге керектісі қайсысы? Қыздар осыны орысшалап айтқан кезде кәдімгі определять ету керек та. Мен жаңа күйеуге шықтым, ертеңгі күні енеме бәрін тастап жұмысқа кетіп қалдым. Ұят нәрсе.
Бирок заман талабы болса ше мисалы. Заман талабы сагандар кийин 1 жыл сен өзүң үчүн сол нерсени коя койсоң, немесе жарты жыл. Э? Сен заманга кап коясың ба? Заманга кап коясың ба? Бирок сен көп нерсе өзүңдүн урпагыңа керек нерсени жасайсың кое көрүш. Сен кайсы важный ошо айтканда, мына важный нерсесин жасасаң эң бириш. Басын. Мен де өкмөткө жумуш жасай бересин. Жасай бересин дейт, э? Одан жететин жетистик не? Атак па? Ол атақты алдың. Сол атақтан қосылатын бір 5000 10000 теңге саған қосылады атаққа. Заслуженный артист болғаннан, алғаннан саған жаңа 5-10 мың теңге қосылады. Және тегін көмек екен сен. Құдай сақтасын. Қазақ ешқашан да біреуге қараған халық емес. Ұрпағы көмек. Ұрпағына өрбіткен. Ұрпағын тәрбиелеген халық. Жұмысын жаса. Мен жұмыс жасамай ойба келіндердің бәрі үйде тұру керек деген түсінік беріп жатқан ештеңем жоқ. Жұмыс болу керек. Мен жаңа да айтып өттім. Әйел, ана жаңағыдай баланың әр этабында, өмірдің әр этабында дұрыс ақыл беру үшін өзінің әрқашан да өзіндік жұмыспен айналысу керек. Иә. Үкіметке де жұмыс жаса, үкіметке де пайдаңды келтір. Міне, қазір мен үкіметке де 30 жыл, 27 жылдың үстінде үкіметке жұмыс жасаппыз. Бірақ баламды туып үлгердік. Ата-енемді көңілін тауып үлгердік. Ата-енемен тұрған жоқ, өйткені ата-енемен тұру керек болдық біз. Бірақ сол кезде менің қайнапам айрылысып кеткенде біздің алдымызда сол кісінің үш баласын бақты мен ата мен енем. Өмір бойы әлі күнге дейін сол кісілердің балаларына қарайды. Көрдіңіз бе? Ал былай қарасаңыз мен ата ене бағудан ешқандай қорлыққан қыздарды мен түсінбеймін да, мен қорлық деп санайтын қыздарды түсінбеймін. Қайта ол сенің балаңды бағып беруге көмектеседі ол кісілер. Ал қазір қараңыз, қанша қате түсінік кетіп жатыр. Нянька алып, балаларын, өздерінің балаларын тірі ауруға айналдырып жатқан, ауырмай баланы ауруға әкеліп жатқан жастар қанша. Нянька деген кім? Қандай адам екенін білесіз бе? Ол кәдімгідей жұмыссыздан, амалсыздан әйтеуір бір ақша табам деп жүрген адам. Оның психологиясы дұрыс па? Сіз білесіз бе? Оның генетикалық тұрғыда ода жұқпалы ауру бар ма? Білесіз бе сіз оны? Білмей тұрып туған балаңа сен әкеліп соған кісіге тастайсың. Сенімсіз адамға келіп сен балаңды тастайсың. Ал ата-ене деген ол өзінің ұрпағы үшін жанын салатын адам. Және өмірден түйгені бар, көргені бар. Сенің бермейтін нәрсеңді ол дана адам өмірден көргені бар. Сенің балаңа беріп кетеді. Содан неге қашасыздар? Мен осыны түсінбеймін. Қайта мен қуанар едім. Мен ата енемнің қолында болған кезде мен 8 ба 10 ба бала туарып әкелер едім бұл дүниеге. Сол кісілердің бақ беріп жатса сенің балаңды. Сенің балаңа беріп жатса, ол кісілер айтып отырмын ғой, ақ бақ артық ештеңе бермей қойса күнде батасын беріп отырады. Соны өз балаларға қандай азық? Бата алып өскен баланың өзі қандай болады? Жолы ақ болады, жолы болғыш болады, біреуге берері болады халыққа. Халқын ойлайтын жаңа эгоист, қазіргі жаңа балалар секілді көп балалар бар қазір эгоист, өзінің қара басын ғана ойлайтын адам қоғамға не пайда әкеледі, ұлт үшін не пайда әкеледі? Бұл енді жаңағы ата енеден қашқан қыздардың салдарынан келіп отырған қоғамдағы жаман нәрсе. Көрдіңіз бе? Ол біреудің өткенде бір енді оған кездесуге барғанда бір қыз айтады, мен қазаққа күйеуге шыққым келмейді, олардың нелері көп, жаңа қонақ шақыра береді, ата енесін қарау керек дейді. А кейін қартайғанда жалғыз қалу ұнаса, пожалуйста деді. Сен бәрінен қазір итеріп таста, а кейін жалғыз қалып өзге ұлтқа өкілге шыққандардың көп сондай болып жатыр ғой. Балалары қазір тапсырып тастаған, соның ішінде орысша сөйлейтін балалар, орысша оқытқан балалар тапсырып тастаған. Өткенде мен қарттар үйіне бардым, жылап-жылап келесің. Балаларын сұрасаң апаларымен, балаларын орысша оқытқан мен әдейі сұраймын. Балаңызды орысша оқыды ма, қазақша оқыды ма деп әдейі сұраймын. Орысша оқыған дейді дейді. Ал қайда жатқанын білдіңіз мәселе? Мен қарап жүрмеймін, мен әр актер ретінде наблюдательмін, қарап отырамын. Әдейі сұрап отырамын апаларды, әңгімеге шақырып. Сол кезде міне өзіміздің мынау Көктаудағы қарттар үйіне барыңыз, 90% өзіміздің қазақ аталарымыз бен апаларымыз. Оларға барған кезде не айтарымды білмейсің, не тілек айтарымды білмейсің ғой, құдай ау.
не бала қызығын көр деп айта алмайсың, не шөбере көр деп айта алмай, тілек тілей алмайсың. Тек апа аман болыңыз деп айтасың да. Бірақ ол кегізде ойлайтын, ойлайм, ол кісіге керек болып отыр ма сол аман болу деп. Далада бір бөлмеде, әдемі бөлменің ішінде отыру оған керек болып отыр ма деп ойлайды. Ол да армандайды ғой, немерелерін иіскеп ана жерде. Иә, келіннің қолынан бір-екі шынық шай ішіп, терлеп отырғанда армандамай ма? Баласының қасында келіп кеште баласының жұмыстан келгенін көргенін қаламай ма? Айта алмаймын, мен айтсам жылай бермес, осындай нәрселерді айтсам. Осындай қатыгез балалар көбіне бар емес шығар. Көбіне осындай орысша оқыған келіп, балалардан келіп жатыр. Қызыққан, өздеріңіздің қызыққан нәрселеріңіз өздеріңізге өмірлеріңіз соңында трагедия, керісінше сондай жаман нәрсе келіп жатыр. Ал қазақша тәрбиелеген балалар қанша жоқ болсын, ата-аналарының ең бірінші ата-аналарының қасында болады. Міне кеше Меккеге апарып келіп жатқан балалардың бәрі орысша сөйлемейтін қазақи бала. Аналарын апарып, ана жерде артық жүргіз, ана жүрмеңіз, жүрмеңіз, мен сізді сүйреп апарайын деп, ана Меккені қағбаны, ана коляскаға салып, аналарын айналдырып жүрді. Құрмет деген. Құрмет қой мысалы. Қиын да осындай нәрселерді айтудың өзі. Көріп жүрген кезде бір жылайсың, оны айтқан кезде жеткізу үшін тағы бір жылайсың. Өткені мына жастарға жетсін дейсің да, қалай сезінбей жатқан, ата-анасын итеріп тастап жатқан балалар қанша. Сонда ал ата-ана өмірін баласына арнайды. Осыны өсірсем екен, төрт ұйқысын төрт бөлім, өзі жемесе де тамақ кем болмасын, кішкентай тамақ тұрса ол өзін бірінші баласына береді. Егер балаларынан қалса, ана жейді. Қалмаса, мен тоқпын дейсі. Бастысы балалары тоқ болса. Осындай адамды далаға тастап кету үшін қандай жүрек болу керек, мен түсінбеймін ба? Мұқағали атамыздың жаңағы жүрегі еттен бәлді, қоладан ба деген өлеңі ғана есіме түсіпті. Расында да жүректің өзі екіге бөлінетін болып тұр. Біреуінікі қола, біреуінікі жүрек болып. Ет болып. Осындай қатыгез жастар тәрбиелеп жатырмыз. Карьера, карьерист қыздар тәрбиелеп жатырмыз. Сіздің қоғамға пайдаңыз, карьера деген қоған адам әйелдің қоғамға пайдасы жоқ. Әйел. Сіз ешкімге пайда келтіре алмайсыз. Сіз ертең ана жерде тұрған балаға ақыл айта алмайсыз. Өйткені өзіңіздің пұшпағыңыз қанаған жоқ, өзіңіз ана болуды сезінген жоқсыз. Ол сіз анаға, бала ана сезімі туралы тағы да біреуге ақыл бере алмайсыз. Бала қалай болуы туралы тағы да біреуге ақыл айта алмайсыз. Енді сіз қара басыңыз үшін өмір сүру керек па? Осы жағын ойлану керек. Сіңілім, асығу керек. Отбасы құруға адам асығу керек. Соның ішінде қыз бала ең бірінші. Ана болуға асығу керек. Ой, 40-тан кейін туам дейді. Сен көзің жетіп тұрсың ба? 40-қа келетініңе. Күпірлік сөйлеуден қорықпаймыз біз деген. Маған бір әйел айтады, апамыз. Неме дейді, жап-жас болып кимешек киіп алғансың? Айттым ба жаңа? Ұят. Ол 70-ке келіп киетін бас киім емес бұл кимешек деген. Кимешек деген ана болғаннан кейін киетін бас киім. Кезінде қана қазақ аналарымыз бізде 15-17 жасында ана болған. Әр жаста киетін бас киім. Ол жас әр қазақтың әр жасқа байланысты бас киім болады. 70-те олар деген қайта өздерінің авторитетіне байланысты үлкен орамдар ораған. Күйеуі мықтылар қасаба киген. Жас қыздарымыз бөрік киген, топы киген. Әркімнің өзінің бас киімі бар. Бірақ қазіргі апаларымыз білмеймін, шашын жалбыратып, сап-сары қылып қойып, жүргеннен, кесіп жүргеннен бір әдемі көрінем деп ойлайды. Мен сонда әдемі көрініп тұрған жоқ ма? А бірақ маған қызығады бәрі. Мен маған қызықсаңыз, сіз керемет нәрсе болып тұр ғой деймін да, ол қызығып тұрсыз ғой сіз маған. Неге өзіңіз кимейсіз? Ей, мен дайын емес, маған жараспайды. Қазақтың киімі қазаққа жараспау мүмкін емес. Сіз қазір кокошник кисеңіз жараспайды сізге. Сіз қазір арабтың киімін кисеңіз жараспайды сізге. Қара жамылсаңыз жараспайды сізге. Өйткені қазақ қара жамылмаған. Ал өзіңіздің аппақ кимешегіңізді кисеңіз, қандай керемет. Өйткені көпен ағамыз маған келіп айтады, қазақтың кимешегі қазақ әйелінің қорғаны ғой дейді. Ешкім сөйлей алмайды ғой саған.
кемешек тигип жүргөндө. Казыр мен кетип бара жатам, кыска көйлөк кийип, бас кийимсиз кетип барганда кийин жигиттер, "Эй, девушка" деп бирдеңе деп сөз айтып мен. А мага не деп сүйлөй ал? Казыр төрүмдөр, Аллага шүгүр. Кай жерге баратын орун берет. Өткөн орун бар адам экен көрүп тур. Орун жок адам бас кийим, мындай бас кийим кийбейт. Ажырасып кеткен немесе анда-мында каңып жүргөн әйел кимейт. Қазақ тарақа елдерді ауылдан қуған кезінде ол ауылда басқа қызға анау басқа қыздарды бөлдіріп жібермесін деп ойын бұзады. Иә, ойын бұзып жібермесін деп ұйытып ұстап отырған жақсы адамдарды бүйтіп жаман жаңағы ойсыз жаңағыдай дарақы немесе күйеуге шықпай қалған кәрі қыздарды алшақтатып ұстаған. Бәлкім бұның бәрі сіз сияқты айтып осылай жеткізетін адамдардың аз болғанынан болып жатқан шығар, осындай мәселелердің көптігі. Бұндай трагедияның бәрі бізде аналар өзінің кім екенін білмей қалғаннан болып отырған нәрсе. Ұлттық жаңағы қасиетімізді жоғалтып алғандықтан болып отырған нәрсе. Баяғыдағы тілек айтып бата беріп отыратын апаларымыздың жоқ болып кеткенінің арқасында болып отырған нәрсе. Бізде мысалы ауылда, біздің ауылда, мен қазақ ауылда өстім. Бізде барлығы жалғыз әкеші емес, бүкіл ауыл болып тәрбиеленген. Қазаққа 40 үйден, қызға 40 үйден тыю немесе қала берсе, қара құлдан тыю деп жаңағы тәрбие беретін ауылда шыққан қыз білмеймін. Бізде көшеде біз қарқылдап күле алмайтынбыз. Күліп атса, басқа бір, "Әй, не істеп отырсың? Ұятсыз. Кімнің қызысың? Немене, аузыңды, жаман аузыңды." Ана жерде секіріп атсаң, "Әй, қыз, не істеп отырсың? Жаман етегіңді." Секіріп атсаң. Немене мына қыз ұржаған жүр? Кімнің қызы мынау дейді. Ұяласың. Ертең сенің ана бәленшенің қызы анау жерде қарқылдап күліп отыр деп айтып. Ұялатынбыз біз. Біз күлгенде дыбысымызды шығармай білетінбіз. Иә? Өйткені екінің бірі келіп бізге ақыл айтады. Бізді ауыл тәрбиелейтін. А қазір сол тәрбиелейтін апалар бар ма? Тіптен бар болған күннің өзінде қазір сен сияқты жас келіндердің қызына бірдеңе айтсам мен қазір бетімнен алады мені. Сөз көтере алмайды. Иә. Апа айтып ам надо дейді маған дейді. Например, қазір мен айтсам қызым, ана балаға былай істетпе деп айтсам қазір. Ол сіздің шаруаңыз емес дейді маған. Мәселен айтайын. Бірақ Құдай сақтасын маған айтып шықпай айтып көрген жоқ. Мәселен айтып бар иә. Бірақ жастар басынан сөз асырмайды. Біз қазір баламызға бірдеңе айттым, "Ой апа, рахмет. Жақсы, сіздің неңізге, ақылыңызға рахмет" деп, мысалға біздің кезімізде өскен адамдар, біз сөйтіп қабылдаймыз. Өйткені сын қабылдаған кезде адамда өсу болады да. Сын қабылдамайтын адамда тек қана немесе бұл неге жаңағы болотаға айналады, немесе құлдырауға кетеді. Болды. Сын қабылдамайды өйткені ол кісіні. Көкірек көзі жабық адамдар ештеңе көргісі келмейді өзінің басынан асып кеткен эгодан басқа. Эго деген нәрсе апарып маңдайыңды тарс етіп тасқа соққызатын нәрсе. Сондықтан да осы қазір қазақтың аналарын осылай тәрбиелеп жатырмыз, бұйыртса. Ешкім білет алмайды, көре көре көрсең боласың, сөйле шеше боласың дейді. Бәріміз де жас болдық, мас болдық расында да. Бәріміз де тырыстық та кейдік, қысқа да келген кезеңдеріміз болды. Бірақ менде өзімде оправдание жаңағы актрисамын ғой деген болды да. Шашымды жіберіп жүрген кезеңдерім болды. Өйткені актриса солай болу керек деген сияқты болды да біздің ойымызда, бізде сондай қалыптасқан ой болды. Актриса бізде шашын жіберіп жүреді, ұзын каблук киеді, сосын немене тағы тыртитып киеді деген бір сондай бір ұғым болды өзімізде қалыптасқан. Өйткені біз сондай актрисаларды көріп өстік та, сондай болғымыз келді ма, мүмкін солай болды да. Бірақ кейін есейе келе адамның өзінің ой өрісінің жетісуіне байланысты ол нәрсенің менің балаларым өскен байқаған кезде адам дұрыс емес екенін сезіндім мен. Сол кезде өзімен өзі ол енді мына кішкентай ұлымды 41 жасында кішкентай ұлым дүниеге келді. Содан бастап менде алшақтай бастадым өзімен өзім. Алшақ қызық болмай бастады. Сондай уақыт болды. Өзі бірден сезіндім да. Қарасам үлкен ұлым 18-ге келіп қалыпты. Кішкентайымды 41 жасында дүниеге әкеліп жатыр. Бүйтіп жүргенім маған ерсі болатын мен сезіндім. Сөйтіп Аллаға шүкір сезіндіре білген, Аллаға сансыз шүкір. Қанша дым сезінбей мұж-мұж болып
ана орыстар айтады мына сзади пионерка впереди пенсионерка болып кетіп жатқандар қанша бұл дүниеден иә аллаға шүкір деймін көп нәрсе түсіндіріп түсінетіндей түйсік бергеніне рахмет аллаға сөйтіп қызым иә сендердің кінәларың жоқ шығар бірақ енді үлкендерден кетіп отырған біздерден кетіп отырған бұл қателік иә көп нәрсені кезінде тура дер кезінде айтпаған иә карьера деген нәрсе ана өзге ұлтқа шыға салу деген нәрсе қазір 2001 модаға айналып кетті трендке айналып кетті өкінішке орай бұл жаман нәрсе бұл енді мен айтайын осы қасымызда араласатын достарымыз бар өзге ұлт өкілдерінен өзінше мүмкін бақытты да шығар бірақ қартайған кезде есейген кезде әркім өз ұлтының жаңағы генетический код ашыла бастайды әркімде өзінің дәстүріне жақындай бастайды орыс орыстікіне қазақ қазақтікіне екі ортада бала дүбара болып қалып қояды қай жағына барарын білмеймін не қазақ емес не орыс емес бала ал ондай адамдарды кім дейді адам мәңгүрт дейді жеті атасын білмегенді жетесіз дейді тегін білмегенді тексіз дейді енді ал шешесі қазақ әкесі орыс жеті атасын қалай үйретеді енді оған ойлашы ана жерде өзі білмей отырған адам ал тегін кім дейді тағы білмейді қорқынышты адамдар осылар өзінің генетикалық артында тіреп тұратын нәрселер жоқ ойлап қарасаң жалқы бүйтіп жел былай үрсе былай кетеді жел былай үрсе былай кетеді сосын бір күні европа болады бір күні араб болып киініп алады бір күні европа болып киініп алады бір күні қытай болып киініп алады бір күні тағы түрік болып киініп алады сөйтіп жүреді түсініксіз бірдеңе болып ал былай қарасаң өзіңнің нәрсеңді бар екенін сезіне тұрып біле тұрып сен қалай соқырсың ба қандай тіл беріп қойған бізге алла тағала кеңінен бай тіл берген қайта мен қазір өкінемін сол тілімнің мен жартысын білмейтініме өкінемін мен қазір мен абай атамның тілін білмейтініме өкінемін қазір өйткені жас кезімде оны мен керек қылмадым да ал қазір күйбің тіршілік қазір былай қарасаң уақытым жоқ соны мен зерттеуге мен абай атамның тілімен сөйлей алмадым қазір кәдімгідей өз өзімді жеймін қараңызшы осыны сендер жас кездеріңнен сіңдірсеңдер бойларына ертең біздің жасымызда сіздердің ойбой сіздерден алатын нәрсе көп болады да иә керек кезінде міне заманға сай боламыз дедік та көп нәрсемізден ада айырылып қалдық қазір жинаймыз десек уақыт зыр етіп өтіп жатыр оның бәрін сіңдіріп үлгере алмайсың үйрену қиын болып жатыр көрдіңіз ба сол жағынан кішкене ақсақтап жатырмыз өкінішке орай айнұр ханым сіз сияқты айтары бар аналар көп болсын дейміз біраз тұшымды әңгіме айтыңыз мысалы жас қыз ретінде мысалы сізден көп нәрсе білдім сізге үлкен рахмет артық кетіп жатсам ренжімеңіз білмеген болған соң сұрадым сізден енді отбасылар бақытты болсын қазақстанда ене мен келін арасындағы мәселені бүгін көтереміз деп едік қой бірақ қазақылыққа да кетті қазақылығымызды жоғалтпайық сіздің де бастаған істеріңізге береке берсін ұзағынан болсын дейміз үлкен рахмет рахмет саған да жақсылық тілеймін жаның бағың ашылсын енді мынау енелерге айтарым келіннен көрмеңіздер ең бірінші өздеріңізді өздеріңіз жөндеңіздер ең бірінші расында да адам өзі дұрыс болса өзің жақсы болсаң қазақта айтады бәрі жақсы дейді иә ең бірінші ана артынан ертетін сондықтан бірінші үлкендер өз өздерін дұрыстаса екен деген тілек не білдіргім келеді ал сендерге мынау жаңадан ашылып жатқан жандарың бағдарламаларың ұзағынан болсын қазаққа берері бар мықты бағдарлама болып осы арттарыңыздан жастарды жақсы ертуге алла тағала нәсіп етсін достар хабар шоу ютуб арнасына жазылыңыздар пікір қалдырыңыздар лайк басыңыздар сіздердің пікірлеріңіз біз үшін маңызды